Ауылдық аймақтардағы тірек мектептердің әлеуетін дамыту жобасы аясында мектебіміз 250 миллион теңге жабдықталды. Қазіргі таңда 38 сынып жабдықталды толық. Оның ішінде 18 жаңа өздеріңіз көргендей панельдер қойылды. Енді алдағы уақытта біздің мектептің, яғни шәкірттерімізге, үлкен мұғалімдерімізге жаңарған дүниелердің арқасында ерекше шабыт пайда болды деп айтсам болады. Енді білім сапасының көтерілуіне бірден бір септігін тигізеді. Назарбаев зияткерлік мектептері мен, яғни 3 жылдық бізді қолдауда болып, 3 күндік, 4 күндік тағылымдамадан өтіп келді. Түркістандағы Назарбаев зияткерлік мектептеріне 55 мұғаліміз барып, оқу семинарларына қатысты. Жаңа келген кабинеттердің лаборанттарын, сол жақтың лаборанттарымен тығыз байланыста қазір. Аптасына 2 күн, 3 күн солардың сабақтарына барып қатысып, мына дүниелерді пайдалануға үлкен септігін тигізеді. Жол көрсетіп, бағдар көрсетіп отырады. Әрине, Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымына, одан кейін Қазақстан халқы қорына, білім саласын тұрақты дамыту қорына, Айтас компаниясына, Билайн компаниясына, мектептің атынан және өзімнің атымнан үлкен рахмет айтамыз.